Петропавлдағы қазақ-түрік мектеп-лицейінің оқушылары Қазақ хандығының 550 жылдығына ерекше тарту жасады. Шәкірттер Қазақ хандары туралы стратегиялық ойын ойлап тапты. Жобаның таныстырылым нұсқасы жарыққа шықты. Бұл ойынды жасау барысында осы тарихи шындыққа өте қатты назарын бөлген едік. Өйткені ойынның мақсаты Қазақстан тарихын осы оқушыларға көрсетуді. Ерасыл Ділдайым қазақ-түрік лицейінің 11-ші сынып оқушысы. Достарымен бірігіп Қазақ хандығы туралы стратегиялық ойынды жасауға кіріскендерін 3 айдан асты. Осы жоба арқылы балаларға тарихты түсіндіруге болады, дейді ол. Қазіргі заманда осы компьютер ойындары ол балалар арасында өте танымал. Ал сондықтан да осы ойын арқылы ақпаратты берсек, ол әлбетте де пайдалырақ болады деп ойлаймын. Өйткені біздің ойын уақытты пайдалы да, тиімді және де қызық өткізуге сізге мүмкіндік беріп тұр. Ойында Қазақ хандығының құрылуынан бастап Кенесарының қапылыстағы қазасына дейінгі кезең толықтай қамтылған. Шетелдік сияқты атыс шабысқа емес стратегияға құрылған. Ал бұл ойынға бір рет болсын қол тигізген адам кейіпкермен бірге тарихқа ойлап ғасырлар қойнауынан мағлұмат алатын болады. Оқушы мектеп қабырғасында бір өзі бала болып тұр, өзі бала болып мен тарихымды қалай үйрене аламын, мен тарихымды болашақта қалай есте сақтай аламын деп өзіне бірінші пайдасы, екінші осыны өз үйренгеннен кейін басқаларға қалай үйрете аламын, басқаларға мен қалай пайдалы болам деп өмірінде бұны қолданған бала тарихын ешқашан ұмытпайды. Қазір ойынның тек бастапқы нұсқасы ғана дайын. Егер болашақта қолдау тауып жатса, толықтай шығару жоспарланған. Ең бастысы жеткіншектер арасында өз білгенін ел кәдесіне жарататын, асқақ арманға ұмтылғандар қатары артып келе жатқандығы қуантады. Солтүстік Қазақстан облысынан Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.